ыдыстардың келмеде біз мынандай сағат жасайтын боламыз. Оның жасалу жолдарын мен қазір сіздермен бөлісетін боламын. Оған керек құралдар түрлі түсті қағаздар, қалам, қайшы және желім керек болатын болады. Ол үшін А4 қағазын алып, оны ұшқышылап бүркейтін боламыз. Және артығын қиып аламыз. Міне қиып алдық. Кейін ортасынан бүктейміз. Енді оны ортасына келтіріп бүктейміз. Енді ортасына бүктейміз. Енді былай бүктейміз. Арасын ашамыз. Кейін қағазымызды ашамыз. Ашқанда мұндай сызық болуы керек. Және оны крестик түрінде бүктейтін боламыз. Крестик қылып бүктегеннен кейін екіге бөлеміз. Екіге бөліп бүктейміз. Және мына жердегі екі ұшын ішіне кіргіземіз. Сонда мында үйшікке ұқсас піші шығу керек. Енді екі шетін аламыз да ортасына кейін бүктейміз. Екі жағы осы тем болу керек. Міне, осындай форма шығу керек. Енді арасын ашамыз, да ортасын дұрыстаймыз. Сіздерде осындай төртбұрышты шығу керек. Мына жағы дөңес, мына жағы шұрқы төртбұрышты шығу керек. Енді сағаттың сандарын жасаймыз. Мен оны рим сандарымен жасағым келіп отыр. Қаламды алып, рим цифрын жазамын. Рим сандарымды жазып болдым, енді желімдермен желімдеймін. Сағатым дайын болды. Оның тағар алдында мына жері бір-біріне кигізіледі. Сағатының мұнасы лайк басып, комментария жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.